Сириядағы бейбіт бітімге қосылған елді мекендер саны 294-ке жетті. Соңғы келісімдер Әс-Сувайда, Латакия мен Хомс провинцияларында жасалған. Осы аймақтардағы 19 елді мекен оқ атпау туралы уағдаға қол қойды. Бейбіт бітім туралы жаңа келіссөздер қарулы оппозиция отрядтарының дала командирлерімен жүргізіліп жатыр. Еске сала кетейік, Сирияда оқ атпау режимі 27 ақпанда күшіне енді, бірақ бұл келісімнің Ирак пен Левант лаңкестік тобы, Джебхат ан-Нусра және Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесі лаңкестік ұйым деп таныған атышулы топтарға қатысы жоқ.